Ал Карасай ауданының тұрғындары жаңа баспаналарына жайғасып та үлгерді. 1200 отбасыға Асыл Арман тұрғын үй кешенінен пәтерлер бұйырған. Оңалхан апаның пәтер кезегінде тұрғанына 8 жылдың жүзі болған. Осыдан бір ай бұрын қалалық әкімдіктен бір бөлмелі пәтер елендіңіз деп қоңырау шалғанда, не сенерімді, не сенбесімді білмедім дейді кейуана. Енді қос немересі келіні баласымен Асыл Арман тұрғын үй кешенінде тұратын болады. Арендалық тұрғын үй бағдарламасы шеңберінде берілген пәтерлердің құнын 15 жыл ішінде өтеуі тиіс. Өте қатты қуанышта тұрмыз. Өткені біздің көп жылдан бергі тұрған осы жетіміз үйіміздің осы жеті келіп, міне ашылып аяғында осы үйімізді бүгін алып жатырмыз, ашылуы болып жатыр. Бұл үйдің жасалған өте бәріне қонымды, сонда жақсы жасалған жағдайларының бәрі. Сол ел қуанышымызда шек жоқ. Қоныс тойларын тойлаушыларға кілтті Алматы облысының әкімі Амандық Баталов табыстады. Жалпы бұл кешенді тұрғын үйлер 9 қабаттан тұрады. Жыл басынан бері 2328 пәтер берілсе, келер жылдың бірінші жарты жылдығында 2760 пәтер беріледі деп жоспарланып отыр. Пәтерлер тапсырылғанның саны 1000-нан астам, 1200 деуге болады. Бұндай жағдай әлі біздің Алматы облысында болмаған жағдай. Сол үшін мен мына үлкен еліміздің керемет мерекесінің алдында осындай жағдайға жеткен, бүгін пәтер алатын барлық өз басқа келіп туған туысқандарыңызды шын жүректен осындай қуанышпен келе жатқан үлкен тәуелсіздік мерекемізбен құттықтағым келеді. Жалпы жобаға салынған инвестиция 40 миллиард теңгені құрап отыр. Арендалық тұрғын үй шарттарына сәйкес үйге қол жеткізе алмағандар қолайлы шарттар арқылы тікелей сатып алуға да мүмкіндік алып отыр. Біздің президенттің саясатының арқасында Қазақстанда қанша үйлер салып отыр өздері көріп отырсыздар. Біз өзіміз қор бойынша жақында Таразда, Ақтөбеде, бүгін мына Алматы облысында үлкен ғимараттар салып тапсырып отырмыз. Мен өте қуанып отырмын. Бүгін мына пәтерлерді алып жатқан көбісі түгел жас семьялар. Сіздерге айтатын жаңа үй құтты болсын. Іші сырты көздің жауын алатын үйлерді салуға 3000-ға жуық құрылысшы жұмылдырылыпты. Кешен су мен газ құбырымен қамтамасыз етілген. Сондай-ақ балалар алаңы жасақталып, көлік қоятын тұрақтар да белгіленген. Айжан Шамшидин, Ялкунжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы.